First conditional and future time clauses. First conditional deyimiz şartlı sözü. O bize if sözü arxalı yüzüge asırladı. If sözü yeger deyip adarladı. Bu şartlı sözünün kurulu yolu if plus present simple and future simple. If және жай осышақ, және жай келешақ. Uses қолданылу жолы. To talk about possible future situation and its consequence. It's used to talk about things which might happen in the future. Келер шақта мүмкін болатын іс-әрекеттер немесе жағдайлар. Мысалға. Examples. If it rains, I won't go to the park. Егер де жаңбыр жауып тұрса, мен паркке бармаймын. If I study today, I'll go to the party tonight. Егер де мен бүгін оқысам, мен кешке жақын қыдыруға шығамын. If I have enough money, I'll buy some new shoes. Егер де менің ақшам жеткілікті болса, жетіп тұрса, мен өзіме жаңа туфли сатып аламын. Let's practice. Жаттығу жасайық. Мынау жаттығуды сіздерге тапсырмаларға салып қоям. Осыны жасап, универ жүйесінде жауап берулеріңізді сұранамын. Келесі тақырыбымыз future time clauses. Келер шақты білдіретін уақыт сөздері, иә? Use the simple present, not the future. Бұл сөздерден кейін біз міндетті түрде жай осы шақты қолданамыз. Келер шақты қолдануға болмайды. When, until, as soon as, before, after, unless сөздерінен кейін. Бұл сөздерден кейін біз келер шақты білдіреміз. Мысалға айтатын болсақ, Tom will turn off the lights when he leaves the office. Мұқият болыңыздар, біз when сөзінен кейін present simple-ді қолданып тұрмыз. Not when he will leave. Бұның аударылуы Tom офистен шыққаннан кейін светті өшіреді. I will tidy the living room before I go to bed. Мен қонақ үйін жатарға дейін жинаймын. Not before I will go. Бұл жерде де мұқият болыңыздар. Before сөзіне кейін біз present simple I'll go емес I go-ды қойып отырмыз. She will go running after it stop raining. Ол жаңбыр тоқтағаннан кейін жүгіруге шығады. Бұл жерде де after сөзінен кейін present simple қолданылып отыр. I will not go home until I finish the wrapper. Мен рефератымды аяқтамағанша үйге қайтпаймын. Jane will call her mother as soon as she arrives at the airport. Джейн аэропортқа жете салысымен мамасына хабарласты. Бұл жерде де біз as soon as сөзінен кейін future or present simple-ді қолданып отырмыз. Future simple-ді қолдануға болмайды. Let's practice. Мынау жаттығуды да орындап маған салып жіберулеріңізді сұранамын. Келесі тақырыбымыз lexical exercise. It is the text about extraordinary school for boys, helping boys love literacy. Extraordinary school for boys дегеніміз бізде неординарный, яғни ерекше балаларға, ер балаларға арналған мектеп. Бұл жақты оқушыларды литература, әдебиетті, оқуға деген ынталарын арттыруға арналған мектептер. Осы туралы мен сіздерге қазір ссылкасын жіберем. BBC каналында, Европалық каналда бұл жерде бізде статья жазылған. Бұл статьяны оқи отырып, маған универ жүйесіне қысқаша өздеріңіздің ойларыңызды жазуларыңызды сұранамын. Let's write a short summary about this text.